яғни қолайлы жағдай, яғни саған осындай проблема, бір діни проблеманы халықтың ортасына тастайды, жұрттың бәрі соны талқылайды. Бір ғылыми біреу бірдеңе айтса, оған ешкімнің тісі батпайды, ол туралы тіпті ешкім тіс жармайды. Сондықтан да бұл қоғамда талқыланатын дүниелерді тастай бергеннен кейін қоғам сондай ұсақ-түйек нәрселерді талқылап жүре береді. Яғни бір адамды жамандайды, бір жағдайды жамандайды, талқылайды. Біздің де қоғамның соның ар жақ бер жағында көптеген әлеуметтік желіге қарасаңыз талқылап жатқан дүниелер біреудің жеке басы, өмірі, отбасы, жеген, ішкен, жегені, жүрген, тұрғаны деген сияқты. Сондықтан да қоғамда не сұранысқа ие болады, соны ортаға тастай беру деген мәселе. Ал енді ғылыммен айналысатын адам бұл жаһанға жарнама шашпай, өзінің позициясында, өзінің идеясында алға қарай жылжи береді. Әрине ғылым бір жағы қымбат дүние, екінші жағынан қадірін білмеген кезде көп адамдар тәуекелге де бара бермейді. Себебі қазір нарықтық заманда, капиталистік қоғамда көп адамдар тез арада ақша табуға тырысады. Көптеген жаңа коучтарға, тренерлерге жазылатын себебі де сол, олар үйде жатып бай болғысы келеді. Ал ғылым ол еңбекпен, маңдай термен, уақытпен, жаңағы пидалықпен, көз майын таңызып, кітаптың иісін иіскеп, парақтап, оқып, жинап, теріп, содан кейін барып жаңа теория жасап, одан кейін практикасын жасап, тәжірибе қаншама уақыттар, ол тәжірибе ақталуы мүмкін, ақталмауы мүмкін. Сондықтан да ондай тәуекелге былай шыққан кезде өмірін арнайтын адамдар аздауда тез байып, жаңа керемет комфорт өмір сүргісі келеді. Сондықтан да ғылым оңай емес, ғылым қымбат.